Ең криповый, қорқынышты страшилкалардың қайсысымен свиданияға баратын едім? Мына тізім бойынша анықтайтын боламыз. Міне, енді жұмыс орнына келіп тұр саған, қасына «жаным, күнім» деп, өз бірдеңке ақылдасқысы келіп тұр. Ондайларды жетінші орынға қоюға болады менің ойымша. Енді мына взглядты айтсаңызшы, прям «мой родной» деп қарап тұр ғой. Давайте 8 болсыншы. Мына қап қараңғы тұңғиық көздерде батып кетуге болады. Мына мен свиданияға барсаңдар, өкінбейтін сияқтысыңдар. 5. Енді «А, жаным, қош келдің» деп, прям махаббатпен былай құшағына алғысы келіп тұрған сияқты, иә. Давайте 4-ке қояйын десем, мүмкін, алдында өте жақсы біреулер шығып қалады, сондықтан алтыншы орынға қоямын бұл страшилканы. Бұл енді өзі түнде саған келіп тұр, иә, «қалайсың» деп, өз сырымен бөліскісі келіп. Ну, давайте 4-ке қояйын. Мынандай чистоплотный, біреуге құсап тұр, ваннада отыр, таза, хош иісті, прям иісін сезіп тұрған сияқтымын. Давайте мен бұны екінші орынға қоямын. Міне, міне, махаббат взгляд деген осы, қыздар. Міне, қараңдаршы, мынау естерінде сақтадыңдар ма? Міне, үшінші орын. Міне, өзі келе жатыр, прям сен ұйықтадың ба, қасына келіп, былай келе жатыр ғой, міне, бетінен сүйемін деп. Давайте 1-ге қоямын. Мынау енді, білмеймін, аса қатты маска, бетіне маска киіп алған болмаса, шынайы эмоциясын көре алмай тұрмын, сондықтан 10-орын. Мынау, блин, мынамен негізі бірінші орынға қоюға болатын еді. Бұрышта тұр, такая послушная сияқты, но тізімге қарсы бара алмаймын, сондықтан тоғызыншы орынға қоямын. Мінекей, ал сізде қалай?